Достар, барлықтарыңызға сәлем. Менің есімім Гаухар, және бұл видеода мен біздің отбасымызбен саяхатқа, Стамбулға барғанымыз туралы айтып беретін боламын. Бұл видеода өздеріңізге бір күшті, қызықты бір ақпараттар, пайдалы ақпараттар аласыз деп ойлаймын. Және де осы видеоны көріп отырған адамның барлығына Стамбулға бару бұйырсын. Стамбул өте керемет қала. Енді айта алмаймын, өзімнің мен негізі Римда болғам. Рим негізі Стамбул бұрынғы Константинополь ғой. Рим мен болған елдер мен қалалардың ішіндегі ең қатты маған ұнаған қала болды. Италия, әрине Италияның ішіндегі Рим десем ба. Өте қатты ұнаған болатын Рим. Ал Стамбулға барған кезде мен бір Римнің көшелерімен жүрген сияқты әсер алдым. Себебі мен бұрынғы Константинополь ғой. Вот, давайте мен бастан бастап айтайын. Не үшін бардық Стамбулға, не үшін біз бір ай болдық деген сияқты. Стамбулға біз отбасымызбен, яғни мен, жолдасым, күйеуім, мен, жолдасым, қызым және енем бардық деп айттым келген. Екі күйеуі бар дейсіз ғой сөйтсе. Короче, солайынша, бір күн не үшін в общем шешім қабылдадық, Стамбулға баруға. Бір күн мен ұйықтап жатамын да, айтамын да. Жүрек деймін ғой, дейді, неге біз Стамбулға бармаймыз деймін ғой. Ешнәрсе деген жоқ, не үшін деді. Сосын енді мен өзім аргументтерімді келтіріп көрдім. Классно жерде қоямын, давай барайық. Мен өзім саудамен айналысқасын көреміз өз көзімізбен қалай, не, чо, почем, заодно саяхаттап қайтамыз, анау деп айта тұрмын ғой. Енді сосын андай ғой, қазақша кәдімгідей вместо 1000 обещаний бұйыртса көреміз деген сөзді естідім. Содан кейін бастап менде бір қазбалау басталды. Билеттерді мониторить етіп, қайда барса болады, не көрсе болады деген сияқты сөйтіп ізденіп жүрдім. Сөйтіп әйтеуір күйеуімді көндірдім, сөйтіп билет алатын болдық. Біз үшінші дегенде ғана ұшып кеттік қой, себебі билеттеріміз қайта кейінге қалдырыла берді. Себебі енді білесіздер, коронавирус, локдаун, анау-мынау, сөйтіп шекаралар жабылды, Турция жауып тастады бір кездері, сосын Қазақстан жапты, сөйтіп ақыры, в общем, ұшатын болдық. Ал ең бірінші кезекте бізге қызыма загран паспорт жасату керек болды. Оның өзі бір қызық болды, себебі ол кезде қызым тек 6 айлық болды. Және де суретке түскенде де кішкене қиындықтар туындады, бірақ та қызым молодец. Солайша паспортын алдық. Болды, енді ұшамыз, кетеміз. Кетіп бара жатырмыз. Сәттілік бізге. Коронавирус кезінде ұшудың өзіндік ерекшеліктері бар. Ол барлық жерде, тіпті ұшақтың ішінде маска тағып отыру. Осылайша паспортный контрольдан өттік, оған дейін duty free араладық, қызыммен ойнадық, ертек келіп қойыппыз. Алайда осылай суретке, видеоға түсіріп, уақытымызды қызықты етіп өткіздік. Сен мамаң блогта тек қана мен көтеріп тұрған кезде түсіреді, болды, екеуміз басқа ешнәрсе істемейді екен да. Посадкаға бара жатырмыз. Осылай отырмыз. Папасы ана жақта отыр. Кино қарап отырмыз. Алматыдан Стамбулға дейін Pegasus компаниясымен ұштық. Ұшу уақыты 6 сағат. Негізінен кішкентай баламен ұшақта ұшу кішкене қиындықтар туғызады. Алайда менің қызым молодец. Мультик қарады, ұйықтады. Сіздерге негізі кеңесім болсын. Осылай бір сапарға аттанарда телефоныңызға мультиктерді жүктеп алыңыздар. Сол кезде бала кішкене алаңдайды, сөйтіп ешкім мазасын алмайды. Мінекей біз Стамбулдың үстінен ұшып бара жатырмыз. Және де самолет қонатын кезде мен бір ерекше сезімдерге бөлендім, себебі теңіздің үстінде кемелер жүзіп жүрді, бір өте әсерлі көрініс болды. Маған жалпы полет барлығы да ұнады, өте керемет сезім. Сіздерге де осыны көруді нәсіп етсін. Мен үшін ұшақтың енді ұшқан және қонған кезі өте қорқынышты, бірақ аман есен самолет қонды және де Сабиха Gökçen әуежайына түстік. Біз Стамбулға келдік. Жолымыз отайын сұрады. Қызым екеуміз отырмыз күтіп. Да, Gökçen? Дать.
Техно контроль өттік. Кірдік. Еш нәрсе, а? Бұлар несі қайда тексеретіндері? Тексермейді бұлар. Сол пандемияға байланысты бұларда ешқандай тексеріс жоқ екен. Тіпті температурамызды да тексермеді. Әуежайдан шыққаннан кейін автобус іздеуге кірістік. Немен баратынымызды білмедік. Сөйтіп бізге бір түрік кісі көмектесіп, Истанбул картын беріп, осылайша автобусқа міндік. Және де өте арзанға бардық мен ойымша, себебі такси бұл жақта өте қымбат. Сөйтіп Кадыкой деген жерге келіп, түріктің шайына тапсырыс беріп, осындай бір керемет көрініспен паромдарға қарап, тамағымызды ішіп алдық. Және де әрине түріктің киясын көрдік. Қалай екен түріктің емегі? Өзіміздің Алматы болып, просто теңіздің виді бар екен да. Сосын адамдар басқа тілде сөйлейді екен, иә? Иә, түсінбейді екен бар. Сіз не тапсырыс береріңіз? Мынау не аты? Көфте? Көфте пилав. Көфте пилав. Менде көфте дурум. Көфте деген үшін котлета деген сөз екен ғой, иә? Иә, ярым көфте. Осылайша біздің Стамбулдағы күніміз басталды. Және де тойып тамағымызды ішіп, байқасаңыздар, бағалар аса қымбат емес, және біздің тіпті Алматының бағаларынан төмендесе де болады. Осындай тамаша көрініспен отырып, Кадыкой деген жерде тамақтанып алып, одан ары қонақ үйімізге жол тарттық. Қонақ үйіміз де осы Кадыкой деген жерде, Денис отель деген өте қарапайым және өте ыңғайлы қонақ үй болды. Стамбулда біз ровно бір ай тұрдық. Алғашқында Таксим деген жерде, одан кейін Ақсарай деген жерде тұрдық. Негізінен Стамбулда ұзақ уақытқа пәтер табу өте қиын. Алайда біз бұл проблеманы шештік, және де Стамбулдағы басқа қызықтар жөнінде келесі видеода айтатын боламын. Назарларыңызға көп-көп. Мен bu sensiz karanlık otaqda islanıb göz yaşımdan faraqda. Xoşbəxt yaşa sən təki bu haqda.